әлеуметтік желі белсенділері Қызылорда қаласының 200 жылдығына тарту жасамақ. Мақсат туған өлкенің көрікті жерлері мен тарихи орындары туралы бейне баян дайындап, сыр елінің оң имиджін қалыптастыру. Әлеуметтік желінің белсенділерінен құрылған топ осы мақсатта жолға шықты. Олар Шиелі ауданындағы Бәйгеғұм демалыс орнында жаңа қорған шипажайына, Қармақшыдағы Қорқыт Ата кешені мен Арал ауданындағы Қамбаш көліне барып түсірілім жасайды. Осы нысандар туралы үш тілде видеоролик дайындап әлеуметтік желіге жүктейді. Ұйымдастырушылар бұл жобаны жүзеге асыру арқылы сыр елінің оң имиджін қалыптастырып, ішкі туризмді дамытуға үлес қосамыз дейді. Ішкі туризмді дамыту, сосын қаламыздың оң имиджін қалыптастыру, сосын жаңағы бір стереотиптерді жою. Қызылордада тоже әлеуметтік нысандар бар, Қызылордада креативтік жастар бар, Қызылордада бәрі бар. Объектілер түсіріледі, влог дайындалады. Қазір осы заманның тілімен сөйлесек, влог деген біз алдында кішігірім қаламыздың сол жағалауын түсірдік, паркті отдельно түсірдік. Енді біз полностью бір проект, бір общий влог түсіреміз. Ахват әлеуметтік желіде ғана тек қана бір 50 мыңға жеткіземіз.